Армысыздар, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісімен Айман Болатқызы бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақпен таныстырып өтсейін. Бекзат Абзалұлы Өсербаев, Ақтөбе қаласы прокуратурасы бөлімінің аға прокуроры. Бекзат Абзалұлы, студиямызға қош келдіңіз. Бізге берілген азғантай уақытта біз бүгін шаһарымызда Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер туралы заңының орындалуы барысын әңгіме етейік. Бұл орайда жалпы біздің мекемелеріміз, кәсіпорындарымыз бен осы заң талаптары қаншалықты деңгейде орындалып жатыр, заң бұзушылықтар қандай, көбіне қай мекемелер естерінен шығарып алып жатады мемлекеттік рәміздерді ауыстырып тұру керек екенін, жаңалап тұру керек екенін және оның ұлттық стандарттарға сай болуы керек екенін. Олай болса, сөз кезегі өзіңізде. Алдымен біздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер туралы заңына тоқталып өтейік. Рахмет. Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер туралы конституциялық заңы 2007 жылдың 4 маусымында қабылданған. Аталған заңға сәйкес осы мемлекеттік ту, мемлекеттік елтаңба және мемлекеттік әнұран Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер болып танылған. Негізгі тоқталып кететін жайт, ел мемлекеттік туымызға келетін болсақ, мемлекеттік туымыздың ені мен ұзындығының ара қатынасы 1:2 болу керек, яғни ұзындығы 2 метр болса, ені 1 метр. Ел таңбаға келетін болсақ, енді оның түр сипаты жалпы көрініс қалай екен бәрімізге белгілі. Негізгі айта кететін жайт, ұлттық стандартқа сәйкес оның диаметрі 500 мм болуы тиіс. Сонымен қатар ел таңба мен туымыздың көлемдері өзгеретін нелер болады. Мысалға, оның пайдалану ережелеріне сәйкес, егер туды бір қабаттық және бес қабаттық ғимараттар аралығында егер кіреберіс бөлігіне қоятын болса, оның ұзындығы 1 метр, ені 2 метр болуы тиіс. Ал егер ғимараттың жоғары жағына, яғни төбесіне қоятын болса, оның жаңағы ұзындығы мен енінде солай қалады. Ал егер 6 қабаттан 9 қабат аралығындағы ғимараттарға егер төбесіне қоятын болса, оның өлшемі ені 1,5 метрді, ұзындығы 3 метрге шейін 3 метр болуы тиіс. Ал егер кіреберіске қоятын болса, онда солай 1 метрде 1:2 метрмен қалады. Ал сонымен қатар 9 қабаттан биік ғимараттарға орналастыруға тиіс болса, егер төбесіне орналасса, оның ені 2 метр, ұзындығы 4 метрге шейін болады. Ел таңбамызда солай, бір қабатты ғимараттардың кіреберіс бөлігіне қоятын болса, оның диаметрі, жаңа айтып кеттік, 500 мм-ден аспау керек. Ал егер жаңағы 2 қабат және 5 қабатты ғимараттарда оның диаметрі 1 метрге шейін барады. Сонымен қатар, жаңа 9 қабаттық ғимараттардың төбесіне фасадын орналастыратын болса, оның несі 1,5 метрге шейін барады диаметрі. Сонымен қатар, негізгі айтып кетейік, тағы да қойылған негізгі талаптардың бірі, ол түнгі уақыттағы жарықтандыру, яғни осы рәміздер жарық түсіп тұру, түнгі уақытта да көрініп тұру тиіс. Сонымен қатар, тағы да тоқталып айтылып кететін жайт, ел таңбаны енді бәрімізге белгілі, барлық мемлекеттік мекемелерде, органдарда, жаңағы және қарулы күштер мекемелерінде орналастыруға міндетті. Сонымен қатар, онда ұлттық патриоттық сезімді ояту мақсатында басқа да ұйымдар мен мекемелерге пайдалануға жол беріледі. Сонымен қатар, тағы да айтып кететін жайт, мемлекеттік рәміздерді қорлауға және оны бүлдіруге, бұзуға заңмен тыйым салынған. Әрине, осы орайда өздеріңіз қадағалау жұмыстарын жүргізіп тұрасыздар. Жаңа ені, ұзындығының ара бірте-бірте өсуінің де өзінің бір себебі бар ғой. Енді көзге көрініп тұру керек, ол биік, мысалы биік ғимараттарда көзге көрініп тұру керек. Ал осындай заңдылықтарды бұзатын мекемелерге, кәсіпорындарға қандай заңмен жауапкершілік қарастырылған? Бұндай нелерге әкімшілік жауапкершілік қарастырылған Қазақстан Республикасының әкімшілік құқықтық туралы кодексінің 418 және 458 баптарымен әкімшілік құқықтар көзделген. 418 баптың тоқталып кететін болсақ, яғни осы ұлттық стандарттарға сәйкес келмейтін мемлекеттік рәміздерді пайдалану, осы
бап бойынша әкімшілік құқық көзделген. Ода жаңағы осы 2016 жылдың сәуір айында осы қала прокуратурасымен талдау жасалып, осы заңнамалардың орындалуына сол уақытта біршама заңбұзушылықтар анықталды. Оның ішінде 13 мекеме әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 100 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салынды. Айыппұлдар төленеді. Ризат Абзалұлы, мынау бізде енді көп орын алатын заңбұзушылықтар қандай, және өрескел бір бұрындары енді жаңалықтардан ақпарат көздерінен естіп біліп жүрді, қала тұрғындары да біледі. Басқа өңірлерде болды жағдай, мынау жалау туымызға қоқыс салып тасу немесе елтаңбамызды қоқыс жәшігінен көру деген сияқты. Ондай өрескел заңбұзушылықтар біздің облыс қаламызда болды ма? Қала аумағында 2015-16 жылы жалпы ондай заңбұзушылықтар орын алған жоқ, анықталған жоқ. Негізінен көбінен орын алып отырған ұлттық стандарттарға, жаңа айтып кеттік, ұлттық стандарттарға сәйкес келмейтін рәміздерді пайдалану. Көлемдері білмейді. Мысалға осы соңғы талдау барысында көптеген мекемелерде жаңағы мекеме басшыларының кабинеттерінде орналастырылған елтаңбалардың жаңа осы мемлекеттік ұлттық стандарттарға сәйкес келмеу фактілері анықталды. Атап кететін болсақ, жаңағы ұлттық стандартқа сәйкес мемлекеттік елтаңбамыздың диаметрі 500 мм болса, тексеру барысында олардың диаметрлері 512-ден 517 мм-ге шейін, яғни ауытқулар орын алды. Сол себепті жаңа әкімшілік жауапкершіліктерге тартып отырды. Сонымен қатар осы жаңа орнатылған елтаңбаларды, мемлекеттік елтаңбалардың ақаулары болды, сынықтары болды. Сол себепті ол сындығы болса, ақау болса да, оны дер кезінде ауыстырып отыруға тиіс мекеме басшылары. Осыны ұмытып кетіп жатады, естен шығарып жатады. Соңғы сұрақ, енді уақытымыз аяқталуға жақын екен. Сіздер өзіңіз айтып өттіңіз, мекемелерге айыппұлдар салынады, егер осындай қателіктер орын алса деп. Ал оны енді бұл басшылық, мекеме басшылықтары, кәсіпорын жаңа басшылықтары бұл елтаңбаларды, туларды дүкендерден сатып алады, немесе тапсырыс беріп, жасайтын орындардан тапсырыс беріп алады. Сіздердің жалпы тәжірибелеріңізде осындай дүкендерге, немесе сол өндіріс орындарына, орындарын тексеру, оларға бір жауапкершілік арту болды ма ондай жағдайлар? Ондай деректер анықталған жоқ. Жалпы мына Ақтөбе қаласы аумағында елтаңба дайындайтын мекеме жоқ. Ол да бір себеп. Сонымен қатар жаңағы мемлекеттік рәміздерді дайындау, ол лицензия алу тиісті лицензиясы болуы тиіс. Ондай деректен жоқ. Дегенмен де мына жаңағы Қазақстан Республикасы 458-ші бабына сәйкес осы стандарттарға сәйкес емес мемлекеттік рәміздерді дайындауға да әкімшілік жауапкершілік көзделген. Бекзат Абзалұлы, бүгін студиямызға келіп, енді басқа да сұрақтарымыз бар еді. Өкінішке орай уақытымыз шектеулі. Алда сіздерді тағы да күтеміз қонақ қылып. Есігіміз әрдайым ашық. Жаңалықтарыңыз болып жатса, ақпараттар болып жатса, жағымды біздің ақтөбеліктерге жеткізетін. Келіп тұрыңыздар. Сіздерді күтуге әрдайым әзірміз. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Бекзат Абзалұлы Өсербаев, Ақтөбе қаласы прокуратурасы бөлімінің аға прокуроры. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.